Саламатсыз дар. Ата-аналар одағынын бірлестігінін маусым айындағы видео отчеты. Біз Александром мен кәмелетке толмағандар бейімдеу орталығына бардық. Осы жылын басында қорғаншылық орғындар Александраның 5 баланы алып, бейімдеу орталығына орналастырды. Сот балалардың анасына қайдыруға шешім қабылдады. Бірақ қорғаншылық орғындар апелляциялық шағым түсірді. Ақсақалдар мен алаңдаушы ата-аналар ата-аналарының жауапкершілігін күшейтетін заңнамалық өзгерістерге қатысты өз пікірлерін білдірді. Ақсақалдар мен көп балалы аналармен бірге ақорда өкілдерімен диалогқа шақыруға тырысты. Қорғау қоғамдық қорына нашақорларды метадон препаратпен емдеу бағдарламасын жабу үшін ақпараттық қолдау көрсетуге көмектестік. Метадон өте күрделі препарат, және осы препаратпен нашақорлықты нашақорлықпен емдеу дұрыс емес деп санаймыз. Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне өзгерістер мен толықтырулар енгізуге қарсы петицияны шығарылды. Петиция веб-сайтта орналастырған, ЦК-ны пайдаланып, осы петицияға қол қоюға болады. Алдын ала келісім бойынша біздің компьютер пайдаланып, осы петицияға қол қоюға мүмкіндік ұйымдастырдық. Баила Балтабаевна ЛГБТ насихаттауға тыйым салу туралы петицияны талқылауда Республикалық қоғамдық бірлестігінің заңгері Бейбут Умаров қатысты. Петиция қысқа мерзімінде 50 мың дауыс жиналды. Жұмыс тобының отырысында Бейбут Умаров Республикалық қоғамдық бірлестіктің ұстанымен негіздеуімен қатар тыйымдарды жүзеге асыру бойынша ұсыныстарын да айтты. ЛГБТ насихаттауға тыйым салу петицияны ішінара қанағаттандырылды. ЛГБТ насихаттауға тыйым салуды жүзеге асыру бойынша жұмыс топтарына қатысуға жоспарлап отырмыз. Сізден кез келген көмек біздің әрекеттеріміз үшін өте маңызды. Сіздің лайктарыңыз, репосттарыңыз және пікірлеріңіз біздің аккаунтымыздың қолжетімділігін арттыруға көмектеседі. Біздің шотымызға аударылған кез келген соманыз офистеріміз төлеуге, жұмыс жасау үшін қажетті материалдар және қажет болған жағдайда адвокатты жалдауға көмектеседі. Үлкен рахмет сізге.